халықты жұмыспен қамти алмаған аудан қала әкімдері облыс әкімінен ескерту алды. Дархан Сатыбалдының төрағалығымен өткен жиында халықты тұрақты жұмыспен қамту мәселесі қаралды. Өңір басшысы халыққа жағдай жасай алмаған әкімдерді сынға алды. Жай цифр, статистика, мәлімет, нақты жұмыс құрып осы сөз әңгімен айтып отқан жұмыс орындарын ашып, сол өзімен өзі жүріп жатқан дүние. Ал анау комплексный планда бекітілген частный инвестициямен осынша ашылады, мынандай мекеме ашылады деген біреуі істелмеген, ол ауадан алып келіп қойып қойғастыр. Аудан әкімдеріне протоколда жазбаса да замечание. Нақты жұмыстар ашыңыздар, текстиль болсын, басқа болсын. Сіздерде көп жобалар бар, соларды іске асырсаңыздар. Бірақ бүгінгі күнге дейін қанша ары бері жүгіріп жүрсіздер, бір нақты не жоқ, тек әңгіменің төңірегінде қалып отыр. Мемлекет басшымыз 10,000 тұрғынға 100 тұрақты жұмыс орындарын ашу тапсырды. Осы жылға бекітілген индикатордың мерзімінде толық орындалуын қамтамасыз етуді тапсырамын. Жалпы Түркістан облысында 120 мыңнан астам адам тұрақты және уақытша жұмыс орындарымен қамтылған. Мемлекет басшысының 10 мың тұрғынға 100 жұмыс орнын құру тапсырмасы бойынша жеке бастамалар шеңберінде 22595 тұрақты жұмыс орны құрылған. Халықты жұмысқа орналастыру рейтингі бойынша үздік үштікте Арыс, Отырар және Созақ аудандары болса, ең төменгі көрсеткіштер Мақтаарал, Қазығұрт және Жетісай аудандарында көрсетілген. Бүгінгі таңға 53700-дей тұрақты жұмыс орындарына 31 мыңнан астам азамат субсидияланған уақытша жұмыс орындарымен қамтылды. 600-ден астам азамат қысқа мерзімдік оқуға қатысып, жылдың соңы бойынша олар жаңағы жұмыспен қамтылды. 2900 азаматқа бүгінгі таңға былтырғы жылдың есебімен қайтарымсыз грант ұсынылды. 2022 жылы жалпы 32 мыңнан астам жаңа жұмыс орындары құрылды. Оның ішінде ұлттық жобалар шеңберінде 4199 жұмысқа орналасып, соның 91% міндетті зейнетақы жарнасын дәлелденді, яғни өздерінің жұмысқа орналасқаны расталып отыр. Биыл Түркістан облысында 109,700 жұмыс орнын ашу жоспарланғаны, бұл республика бойынша ең жоғары көрсеткіш. 2023 жылы өз ісін бастаймын деген тұрғындар үшін 1688 грант беру көзделіп, оған 2932,4 миллион теңге қаржы қаралған. Ал өңірдің оңтүстік аудандарына грант алушылар есебінен кооператив құрып, тауық және мал шаруашылығы, құлпына егу мен тігін өндірісі бағытында пилоттық жобаларды іске асыру жоспарланып отыр.